Павлодарда ғаламтор арқылы адамдарды алдап, оңай олжа тапқысы келетіндер көбейді. Аймақта интернет алаяқтары карантин кезінде қаптап кеткен. Қазір полиция қызметкерлеріне сан соғып қалған тұрғындар тарапынан түскен шағымдар күн сайын тіркеледі. Тәртіп сақшылары алдын алу шараларын күшейткенмен нәтиже болмай тұр. Тілші әңгімесі. 26 жастағы Владимир Валакжанин әлеуметтік желдегі хабарламаға назар аударған. Интернет қолданушылар қаржы салып, кейін көбейтіп аласыз деп ұсыныс жасаған. Азамат сол сәтте жұмысынан айырылғандықтан бұған алданып қалды. Кейін полицияға шағым жазған. Қазіргі таңда ісі тергеліп жатыр. Соттың болғанын қалаймын. Себебі адамдарды алдауға болмайды. Болжам бойынша алаяқтар Қостанайда тұрады екен. Өзім қолымда қалған 36 мың теңгені соларға аудардым. Әрине үлкен сома емес, бірақ олар менен бөлек ондаған азаматты алда демес пе? Ғаламтор алаяқтарына алданғандардың қарасы қалың. Қазіргі уақытта тәртіп сақшылары 700-ден астам істі тергеуде. Тең жарысының беті ашылды. Ал былтырғы жылы небәрі 200-ден астам қылмыс тіркелген. Ғаламтор арқылы сауда жасау кең тараған қылмыстардың бірі. Алаяқтар танымал сайттар арқылы хабарлама таратады да, төлемін электронды есепшотқа ертерек аударуды сұрайды. Адамдар неге алдануға бейім? Себебі тауар бағасы арзан. Күмән тудыратын сайттармен байланыспаған жөн. Тұтынушылар тауар иесімен бейне байланыс арқылы хабарласып, тауардың бар жоғын тексеруге болады. Жасы 25-тен асқан, интернеттің қырсырын меңгерген шығармашыл әрі адамдармен қарым-қатынас орната алады. Қаржылық сауатта жоқ емес. Бұл ғаламторда оңай олжа табатын алаяқтарға берілген кең тараған сипаттама. Мәселен, сұхбат беруге келіскен бұл азамат интернет арқылы балалар киімдерінің жалған саудасымен айналысқан. Тұтынушылардан төлемді алдын ала сұрап, кейін ізін суытқан. Карантин кезінде осылай күн көріпті. Остался без работы, купил телефон. Ұсталған ұялы телефон сатып алдым, бірнеше сим-карт алдым, кейін ғаламторға хабарлама орналастырдым, оңай ақша таптым. Оннан астам адам маған сеніп тауардың төлемін аударып тұрды. Бірақ бұл ұзаққа бармады. Қазіргі уақытта 3 жылға сотталдым. Бостандығыма шектеу қойылды. Полицейлердің айтуынша, интернет алаяқтары әлеуметтік желі арқылы сауда жасауға машықтанған. Биыл көліктердің қосалқы бөлшектерін саудалаған алаяқтар тобы құрықталды. Олар жалған хабарлама жасап, алдау арқылы 14 миллион теңге тапқан. Полицейлер опық жеп қалмау үшін бейтаныс интернет ресурстарға сенбеуге шақырады. Бүгінде қылмыскерлер жазаға тартылған. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар.